Ингузгы игілік балы телеқараушылар эфирде қарашайшы кештелі радиокомпаниядың ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соңы хабарларды береміз. Республиканың орталығында Россиядың атқазанған маданият құлықшысы, Қарашай Шеркеш Республиканың сыйлы шайыры, ем-журналисті Аскербек Кереевтің 85 жылдығына бағысланған ескеру кешілігі озды. Хабарлайды Рабиат Кокова. Кішкей балалардың икон досы, кішкей балаларға язған ұлы шайыр. Бұл сөздер балалар шайыры Аскербек Кереевтің яратушылығына айлақ келісілі. Өз асарларында ол түрлі темаларды көтереді, ама бөтен дөбек сабилерге балалар үшін язып, ноғай әдебиетінде бірінші кеспілі балалар шайыры деп белгілі болған. Яқында Черкес қаладың филармония меканында шайыр-журналист Маметекей балалар журналының тұзушысы ең бірінші редакторы сұйынның ұлы Аскербек Кереевтің 85 жылдығына бағысланған амаллама ауызды. Ескеру кешіліктің басында елғанларға шайырдың яшауы, яратушылық ел ақында кішкей телеберу көрсеттілер. Қарашы Шеркеш телерадиокомпаниядың архивінде сақланылған көрсетуде Аскербек Кереевтің төгөрінде дайымда балалар. Ол шынтылайда сабилердің ақыл қылығын, ойын яқшы білген. Филология әлімілерінің кандидаты азаматтың қызы Шайдат Курмангулова Кереевтің яратушылығына баға беріп бұлай язғаны бар. Шайыр өзінің кішкей досларын сүйіп үйретеді, тервиялайды, зауқландырады. Бірерді қайғырады, болса да олардың дүниясына кіріп, балалардың көзі мен төгірік яқты қайтып көруін ем аңламын, ятлау тілі мен келбақлау амалымын көрсетеді. Ескеру кешілікте Аскербек Суиновичтің яратушылығы бойынша икон докладты филология әлімілерінің кандидаты Исмайылдың қызы Аминат Қапланова етті. Великий писатель ногайский Фазиль Апасович Абулжалилов своей статье поэтами становятся немногие писан. Поэзияда тек юрегінде оттай ыссы сүйуі болып келген адем қалма болады. Коплер бек коплер бізде сүйеділер поэзияды, ама еткен-еткен поэт бола қоймайды. Бұ, йоғары ем сыйлы ат белгілі талантлы болып тек өзінің дауысы болған дүнияды өз аңламыман түсініп білген адемде беркіп қалады деп язған Аскербек Кереевтің яратушылығы ақында белгілі язушы апастың ұлы Фазиль Абдулжалилов. Қарашай Шеркеш Республикадың правительствасының басшысының орынбасары Юнустың ұлы Жәнібек Суюнов Аскербек Кереевпен көп айқасқанлар. Маметекей журналдың тарихын еске алып айтқанда оның дүния көруіне Жәнібек Суюнов икон демеуін еткен. Айтпаға 2002 жылдың сары тамбыз айында республикамызда ноғай сабилері үшін бірінші балалар Маметекей журналы шығып басылған. Сол заманда журналға үкіметлік статусы да берілген, ол республикалық бюджетіне кіргізілген. Бүгін бұл бөлмеде отырып мен бір ойға келдім. Өкінішке біз неге болса да адам сау заманда оған тиісті ес, разылық, мүсіреу сезімлерімізді білдіріп білмейміз. Қайдай ұлы, зегенлі адам мен яшағанымызды біз сөйле аңлаймыз. Оның абырайлығын, адамшілігін, алалығын, таңлығын онымен айқасқан адамдар игі сезгенлер. Аскербек Кереев бала шағынан алып өз ятлауларын қалай ноғай тілінде, солай оқ орыс тілінде де язып келген. Оның язған бірінші ятлаулары 1956 жылда «Тау язылығы» деген ноғай шайырлардың ем язушыларының ортақ иынтығында баспаланған. «Ленин йолы» ем «Ленинская знамя» газеталарында шыққанлар. Өзінің бірінші ятлаулары иынтығын Аскербек Кереев 1964 жыл Черкесіктегі Қарашай Шеркеш кітап баспасында «Юрек сөзі» деген атыман шығарады. Сол кітабы оға ноғай әдебиетінің кең жолына түспеге амал берген. Балаларға талаплы шайырдың күпелек, телеграмма, шеңілшек, қарылқаш, көпір, биала, қанатлы арғымақ ем басқа кітаплары игі белгілі ем сүйіклі. Оның яратушылығын мектепте оқушылар, орта ем жоғары оқу, отанлардың студентлері үйреніп келеділер. Оның сөзлеріне белгілі ноғай композиторлары өзлерінің әлемет ерларын язғанлар. Ем олар әлі де сақнада ерланадылар. Естеліклі кешілікте Қарашай Шеркеш педагогикалық колледждің оқушылары Аскербек Кереевтің ятлауларын оқыдылар, ерлар ерладылар. Субтитры сделал DimaTorzok
Аскербек Киреев өз халқының елінің шынты патриоты болған. Оның яратушылығын тек қарашай шеркеш юртында туыл ноғайлар топласып яшайтаған бар регионларда яқшы біледілер. Өнершілі адемлер олар бір басқа. Олар мен сіз айталмағанды шайырлық кевінде тоғынып язып біледілер. Ол зат икон ұсталық деді сөзінде қарашай шеркеш республикадың халқының депутаты Муратхан Михайлович. И когда ты читаешь их стихи или какие-то рассказы, и ты вдруг понимаешь, ты бы тоже хочешь именно это сказать, но сказать ты, я, например, вот так, как он сказал, не могу. А поэтому, значит, мы все это читаем и думаем, что мы тоже так можем сказать и должны были сказать, но не сумели. Вот в этом заключается феномен вот творческих людей. Аскербек Киреев язу мамбіргесіне балалар ман расуларды, елғысларды бек мақыл көрген. Ол Ноғай районның мектеплерін көп елға таныды. Оқытушылар ман, оқушылар ман айқаспа сүйген. Сонда елғысларда ол сыл сәт яйнап, юзінді нұр ойнай таныды. Балаларды оға тартылған. Аскербек Киреевтің атын бұын бұшы бары Ноғай мектеплерді икон сыман ескереділер деді амалламада Ноғай районының башысының орынбасары Галина Мусовна Касаева. Черкес қаладың орта мектептің кішкей оқушылары болса, бұ амалламаға әзірленіп шайырдың оқытушым, менім карым, балықшы мысық, оқушылар ері деген ятлауларын естірділер. Мен оқушы, мен екінші кластарым, мен барамын әттен сайын оқуға, өсе ұлып құбанышым қайтамын. Асығамын көстіге ғайға. Асты ашап, ел алған сон, алайман күліп алған. Сыпырамын көлмеді. Қимасларыман қаралында ойнаймын. Үйе қайтып, мен шегелін көрімді. Көрім менің ойланымын сенгілді. Шешпеттегін бір сабақты қалдырған. Тоса үсім көтілілер көмінді. Білімін де толы болар арзымын. Құтыпшым, үйетушым, бек разымалмен Әсті ар болдырысын, яуын құтан сен өткердің бек болсын дүрлесін. Оқылдың сен ерінің едін, бек болдың есіліпта, мәңгі еғар білген бірдің, сен де барсын қатылықта. Оқытушын, үйретушын, бек разы әмен сала, үшін үшін, үйдің үшін, ашық бірін тұрында. Аскербек Киреевтің естелігіне бағысланған толы репортажда бүгін бізім кешкі эфирде қарама боласыз. Утайының 21-інде біздің республикада қарашай шеркеш ерінің халқыларының тілдерінде екінші халқылар ара диктант язу өтті. Амалламадың бас майданы болып, қарашай шеркеш Умар Алиев атлы өкіметлік университеті шықты. Бұл амаллама туған тілдердің халқылар ара күніне қаратылып ұйғынланған. Оннан басқа язу майданларға тура трансляция барылдырылды. Бұл акция тілдерге қызықсындыруды, күшлендіру, туған тілдерді сақлауға қаратылып озғарылған. Бүгін 21-ші ұғыт айында икон байрам, ана тіліміздің байрамы, Ноғай тіліміздің байрамы. Ноғай яшаған қайсы ерлерде де бүгін тұтас диктант язылады ана тілінде. Қарашай шеркеш өкімет университеті сондай ару амал түзді бізге Ноғай яшаған қайырде де сол амалламады озғармаға. Көплері міне бүгін Мұнда келгенлер университетте студентлер язады, оқытушылар язады, бізге келген қонақлар язады. Бізден басқа болып Астраханьда, Дағыстанда, Қанғылыда, Нефтекум районында, елбетте республикамыздың бас қаласы Черкесікте, Қарашай Черкеш республикасының Ноғай районында язадылар 3-4 ерде. Біз олармен бәрімен де байланыстамыз, бәрісінде көңілі көтеріңкі, бәрісінде өзлерін байрам күн келген сезеділер, тілдің байрамы екен сезіп, елып келгендер отырып язадылар. Бұл амаллама тілдің мәселелеріне есқарату үшін етіледі. Не десең, тіл ойылса, тіл мұтылса, халықта йоқ, маданиятымызда, өсіп келген нәсілілерге белгісіз болып қалайық, ана тілінде қалған ата сөз, фольклор, әдебиет белгісіз болып қалайық. Сол көре тілдің мәселелеріне ес қаратар үшін біз сосы амалламада қатынасып, бірге иіліп,
мәлетіміздің әне сондай мәселесі бар екен айтатырмыз. Бегарузат болятыр разылығымызды білдіреміз университетке. Сосындай иконзаттың басында тұрып, бізге әдет етіп қалдыратыр сосындай байрамды тұтас диктант язғанды. Ноғай районының еркін халық орта мектебінде де сондай диктант язу майданлардың бірісі болды. Язудан алдын біз онда болдық, ем ауыл мектептің етекшісін, ем білімлендіру бөлігінің құлықшыларын ойларыман бірісіп өтіледік. 21-ші уытта біздің мектепте икон байрам. Не десең, сол күн ана тілдің күні деп белгіленген, ем бұын біздің мектеп площадка болып, онақларды қош көрек біз, не десең, язяқлар диктантты. О диктантты ұйғылаған Умар Алиева атлы үкіметлік университеті, ем сордың оқытушылары оқиқлар со диктантты, біз язяқпыз. Қатынасадылар, мәне әдел образованияның құлықшылары, сабезінің құлықшылары, ауылдың администрацияның құлықшыларын шақырғамыз, МФЦ өздері келеміз деп айтқанлар. Сөм сақлаймыз, оқытушылар болақ, біздің мектептің икон халықшылар да болақлар. Оның мәнесі бег икон. Бег икон не десең, ана тілді, ноғай тілді білмеге керек. Бұны бізден келік арқалар, мен айтып озғаман оны, бізді кешірмесілер. Егер біз қолымыздан келген затты етпесек, тілімізді сақлап, тілімізді өстіріп, тілімізді келік өспірлерге еткермесек. Мынадай диктант, мене екінші диктант. Озған елда біз язғамыз мынадай диктантты. Ем ол заманда қорқынышлы бон еді басында. Тек яздық, өзіміздің немізді білімлерімізді көргістік. Менің ойымша түп тілдерінің ішінде ноғай тілі ем ярасықты, ем шеберлі, ем бек игі тіл деп білемен. Біздің тіліміз сөйлеу яшауда йойылып баратыр деп біз бек қиланамыз. Келіп ойысып келе тұрған балалар тілді ұмытпасын деп, соның үшін міне бүгінгі күн салғай дүнияша халықтар арасында ана тілдің күні деп саналған үшін бұл салғай республикамызда мүлдетлер өз тілдерінде тотальный диктант язбаға мұрат еткендер. Оны диктанттың мәнесі тілді ұйытпас үшін, балаларға тіл байлығын мұттырмас үшін ярдамласар деп ойланамын. Мен бейл бірінші қайта диктантта участвует етікпен, қатынасақпан. Өзімнің диктантты язғым келіп, өзімнің білімді қарағым келіп, тергім келіп, ойланғамын, мұрат еткемен. И бұл мында школға келік, родителер, басқа учреждениелерден, сабезден, еден келіклер, администрациядан келіп диктантта өзлерінің ноғай тілін білгенлерін білдірейкілер, көлем адем мұрат еткенлер, келіклер бұл мында язбаға. Халқылар ара ана тілдердің күніне бағысланып, Черкестің 17-ші гимназиясында қала мектеплер ара ноғай тілді ятлаулар оқушылардың сынасы озды. Толық хабар біздің алдыда репортажда. Бұйылды Ресей Федерациядың президенті Владимир Путин оқтушы насихатшыдың елі деп өз тоқтасымен белгілеген. Соның үшін ноғай тілді ятлаулар оқушылардың Черкес қала арасына сынаслары темасы оқтушы болды. Черкес қаладың 17-ші гимназиясында өткен амалама туған тілдің шынты байрамына айланды. Сынасуда төрешілер болып отырған әдемлер, Черкес қаладың білім беру бөлігінің бас медалисті Хаджат Агирбаба, әлім филология әлімлерінің кандидаты Аминат Қапланова, ем кеспілі фотограф Эльза Байрамукова болдылар. Ох, нобайым, өздөңдерім, Күрсет мағасы бақынды, мен құрманым болайым. Сағай оны күшіпқан, қайдан мен болайым. Қайда болса еу алсам да, мен еуді бұлым. Дарыс сене көлердесі, бүгін өзің өзің. Бірінші күпте басланғыш класслардың оқушылары сынасылар.
Элбетте, қалада яшайтан балаларға туған тілді үйренме еңіл туыл. Ама олар бәрі күшілерін салып шалыстылар. Екінші, үшінші класслардың оқушылары Аскербек Киреевтің, Салимет Майлыбаевадың, Муса Курманалиевтің, Асан Наймановтың, Магомед Утемисовтың, Зоя Керейтовадың ятлауларын оқып естірділер. Оқытушы деген ятлауды Магомед Утемисов ісетіп, бұл сынасуға деп язған. Оқытушы, бар не дедан көшіз. Білім берген, әріплерді үйреткен, тәрбиелау әдетлерін сындырып, Турай алды ар барына көрсеткен. Қылықсыздық болған кішкей балада. Балалықта кім қылықсыз болмаған? Түзімлікті тұтып бар вақытта сабыр болған, ауырлықта шыдаған. Оқытушы, басымызды иеміз. Біз аламыз, сенмен бек көп білімлер. Саға саулық, игілікті тілейміз. Мұтылмасын сенің атың өмірлер. Екінші күпті йоғары класслардың оқушылары сынастылар. Олар Сойын Капаевтың, Рима Утемисовадың, Әскербек Киреевтің ятлауларын яттан оқып естірділер. Ноғай болып, дүнияға енгемен. Өз баптымды туған тілге сенгемен. Анам маға ана тілді сөндірген. Оқытушым ноғай тілді сүйдірген. Ана тілді білмеген қарып адем, Халқтан оға йоқ бір ярдан, хатер, дем, тіл білгілен, сол адем ол кабатты, кем, ол мұразлы, ауыршына таман ден. Ноғай тілден оқытушы сендей аз, бір сөзінді йоймайсының йоплейміз. Юрек баста, ноғай сөзі, ноғай саз. Біз ноғаймыз, әм ноғай шөселейміз. Бұл сынасуға тағы да бір яңы бөлік кіргістілген ол презентация деп аталады. Әм мұнда балалар шынты насихатшы, оқытушы болған шайырлер әм язушылар ақында білдірулер әттілер. Балалар елғанларды Фазил Абдулжалиловтың, Сойын Капаевтың, Келдіхан Кумұратовадың, Әскербек Киреевтің, Елена Булатуковадың, Зоя Керейтовадың, Рима Утемисовадың өнершілік йоллары ақында хабарладылар. Төрешілер қолықларын бітіріп, сыйлы грамоталарды әзірлемей кеткенде, біз амаламады ұйғынлаушы 17-ші номерлі гимназиядың ана тілден оқытушысы Юлия Асановна Аксиеваман хабарластық. 17-ші гимназияда, ал 2-ші қайта болатыр, мынадай икона малама. Сонда себепле, міне бүгінге қараған заманда, темамызда икон тема, оқытушының күніне бағысланып, сонда себепле, бүгін көрген затларымыз, бізім балалардың оқыған ятлаулары, еткен презентациялары, бек икон әлемет сәтті білемен, неге десе, қаладың, школадың балаларына ноғайша сөйлемегі, ноғайша ятлау айтпаға қиынлы болса да, бізім оқытушылар икон қаретіп, сонда бізге икон керекті затты көрсеттілер. Менімше қарайман презентация бірінші қайтан бізде арзым елда да болатан еді ятлауларының конкурсы. А бұл презентацияда қосқанлар оқытушылар болып құлық еткен бізім язушыларға бағысланып презентациямызда болды бұл бірінші қайтан. Амаламадың ұзында саулай қатнасушыларға сыйлы грамоталар берділер. Ама еңді игі оқушылар бір туыл 2-3 грамотада алдылар. Еңушілердің санында Рустам Джумаев, Динара Матмусаева, Ахмет Ильгайтаров, Беслан Байрамуков, София Матакаева, Эльза Баисова. Қала мектеплердің ана тілден оқытушыларына ата-аналардың атынан Эльза Байрамукова разылығын білдірді, ем оларға қозы бөріклер сауғалады. Туған тілдің байрамын өзінің ярасықлы ерларыман Эдуард Джазып қуандырды. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соң хабарлар. Әділ халық ауылының маданият үйінде Айланай үкімет фольклор этнографиялық ансамблі «Той тәңірдің қазынасы» деп аталған концерт программасын көрсетті. Бізім репортажды қараңыз.
Концерт басланаяқтан алдын біз аяулы қонағымыз Айланай фольклор этнографиялық ансамбльдің башысы, ем оның солисті Мұрат Ваисовты бұ проект не мәнемен ұйғынланғаны ақында хабарлама тіледік. Бүгін біздің Ноғай халқымыз бұрын заманда көп болса да, әлі біз аз халқ болып қалдық. Бүгінгі яшау бойынша қараған заманда Ноғайлар өзінің тілін, әдетін, маданиятын мұтпаға қарайды. Ол бізге бек ашу тиеді. Неге десе, бүгінгі тойларды қарасақ, Ноғай әдемлердің, Ноғай адамлардың тойларын, көзінше бізім әдеттен шет алып, біраз арман кетіп, басқа халықтың әдеттерін алып, сол көбінде сол тойларды үйіртеді. Бүгінгі еткен бізім фольклор этнографиялық постановкамыз сол Ноғай той әдетін яңғыртпаға, Ноғай той әдетін бүгінгі Ноғайлардың тойына, яшауына кіргізбе үйкен ниетіміз бар. Ең үйкен мәнесі міне сол. Толы залға елған әдемлер бір тыныстан 54 дақиқаға сыйған той тәңірінің қазынасы деп аталған фольклор этнографиялық көрсетуді қарадылар. Бұл программада Ноғай халықтың бұрынғыдан келген той әдетлері, той ерлары ем ойынлары, құдалар бір-бірлеріне ететі аңсауғалар, танысу, айттыру, қызды тойға әзірлеу, оны ұзату, икон сүйіммен көрсетілгендер. Тек шынты Ноғай аңлар, ерлар, саз алатлары, бұрынғы әшкөлер, яулықлар, сандықлар, биулер көрсетілділер. Бір Ноғай қыз еді, яшауымыз еді тар. Қарамашта күйіміз айырлар, айырлар, төбелі құрай аз бар. Қарамашта күйіміз айырлар, айырлар, төбелі құрай аз бар. Айланай ансамблінің қатынасушыларының санында Дағыстанның халық артисті Фатима Нұрлыбаева, Дағыстанның ерегі деген сыйлы барғыға тиесілі болған ершы Бегәлі Құптұрсынов, хореограф ембиуші Альмира Тунгатарова, олардың еуларынан яс әдемлер алып бариятырлар. Қызы өз ұясын құрсын деп. Ана бүгін ерауларын айтады, әдетлерін баласы мұтпасын де. Сауғалаймын құлақшын, бәтір ұл тұсын де. Кейдіремін білезікті, айдай қызылы болсын де. Қызыл яулықты тағамын, берекеті тұлсын деп. Сәукелі бүркті сауғалаймын, қызым нәсіплі болсын деп. Келген қонақларға икон разылығын Ресейдің Ноғай ел ФНК-сының өр советінің башысы Валерий Казаков айтты. Мені жүні Ваисовқыны руководителдім шықтыра, оның анасы Парбеке, икон мұна районның отдел культурейтін тамадасы еді. Атасы Умар Ваисов, ерау, өзі композитор, Аллах елетлет қолы кеткен. Со мұна Умар Ваисовтың. Сонды мұна бек икон ару ансамбль, науыл Ноғайда бір ансамбль. Шындады көрдіңіз мұна Фатима біздің народный артисткар Дагестана, солай дүнияға Ноғайдың атын айттырып ере таңыз саяқлы. Міне кішкей-кішкей қызларымын, жастарымын келген бірге. Сонда икон келгенде міне сіз өсіп келе тұрған міне Ноғайлардың тіліңізді, дініңізді, жолыңызды, ойындарыңызды, тақпақларыңызды, ертеңгілеріңізді, тарихыңызды, қардаш қауымыңызды, шешерелеріңізді ұмытпаңыз деп міне сол заттарды міне көрсетті міне бүгін бізге. Ансамбльдің жетекшісі Мұрат Ваисов концертті ұйғынлауда икон жәрдемді еткен әдемлерге, Ноғай районының басшылығына, яшаушыларына айырым сөз Адлер Туркменовқа, ем Валерий Казаковқа айтты.
Той тәңіредің қазынасы деп аталған концерт көрсетуді бізім алдыда эфирлерімізді қарама боласыз. Фарита Сидахметова, Мухаммед Ажыбоков, соңы хабарлар. Сонымен білдіру белгі өз құлығын бітірді. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Мен болсам сізмен аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз. Бұл ұтайының 27-сінде Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас Шеркес қаласында кеше ауа 3 градус, күндіз 16-ға дейін жылынек. Ноғай районында кеше ауа 3 градус, күндіз 17-ге дейін жылынек.